Арнамызға жаңадан қосылған барша көрерменге қайырлы таң, біз жалғастырамыз. Түркістандық 11-ші сынып оқушысы әлемнің 21 университетінен шақырып алды. Тиісінше дәл қазір үлгілі оқушымен біз скайп арқылы байланысқа шықпақпыз. Ендеше Шапағат Сейілхан тікелей эфирде қосылымдар, режиссерлер дайын болсақ, бізді қоссаңыздар. Шапағат. Шапағат, қайырлы таң. Әлемнің 21 университетінен шақыру алған Шапағат пен тікелей эфирде өздеріңізді таныстырғымыз келеді. Қазір техникалық барлық мүмкіндік болса, өздеріңізге көрсетеміз. Шапағат, бізге режиссерлер камераңыз қосылмай жатыр деп ақпарат жеткізіп жатыр. Енді қосылды, енді қосылған сияқты. Ал, міне. О, қайырлы таң. Көрдік. Таңдырлы болсын. Біз сізді көріп тұрмыз. Өзіңізді барша көрерменге таныстырып жатырмыз. Әлемнің 21 еліне дедіңіз, Осы ақпаратты естіген кезде қандай көңіл күйде болдыңыз? Бөліссеңіз. Шынымды айтсам, мен резюме дайындап жатқан кезде мүлде сенімді болмадым. Яғни мен қабылдайды деп ойламадым да. Қабылдап болғаннан кейін мен емейлімді, яғни жәшігімді тексеріп жатқан кезде қатарынан хаттар келіп жатыр екен, шақырулы хаттар. Өте қатты қуандым. Бірінші мұғаліме звондадым, хабарластым, содан кейін ол да қуанды. Шапағат, жалпы мектептегі барлық пәндерге қызығушылығыңыз бар ма? Жалпы өзіңізге қай пән ұнайды? Осы 21 университет әлемінде өзіңіз қай салаға барғыңыз келеді? Мен қазір дүниежүзі тарихы мен ағылшын тілін өте жақсы жоғары деңгейде меңгеріп жатырмын. Менің бағытым дипломатия және халықаралық қатынастар. IELTS қанша, Шапағат? IELTS-ым 6.5. Ооо, тамаша. Енді негізі өзіңіз осы мақсатты түрде, яғни шетелде оқу деген өзіңіздің санаңызға келген ой қай уақыттан, қай сәттен бастап дәл осы мақсатты алға қоя бастадыңыз? Яғни шетелде оқысам деген арман қай кезден басталды? 13 сыныптың басында мен ойлана бастадым, шетелге тапсырып көрейін, IELTS тапсырып көрейін бірінші деп. Содан кейін 13 сыныптың аяғына қарай IELTS-қа дайындалып бастадым. Жазда IELTS-ты тапсырып, сол жазда резюмемді дайындап жібердім. Қанша тіл білесің, Шапағат? 3 тіл. Қай тілдер? Қазақ, орыс, ағылшын тілі. Қазақ, орыс тілі, жарайды. Ағылшын тілінен басқа тағы да қай тілдерді меңгергің келеді? Араб тілі шығар. Енді 21 университет деп айтып жатырмыз ғой. Негізі сіз үшін приоритетте қай оқу орны? Мен үшін қазіргі таңда University of California, Chicago State University and Colorado State University деген осы үш университеттер маған өте қатты ұнайды. Шешім қабылдадыңыз ба негізі? Негізі әлі шешім қабылдамадым, бірақ қазір ата-анаммен талқылап жатырмын. Енді Шапағат, өзіңнің сыныптастарының ішінде өзің сияқты, мысалы, бір сыныпта басқа достарыңа, бірге оқитын сыныптастарыңа мотивация беретін үлкен бір мүмкіндік деп ойлаймын. Осы 21 әлемнің университетіне шақыру алғанды естіген достарың не деп жатыр? Достарым өте қуанышты. Оларда барғысы келеді. Ішінде басқа да осындай 21 университет болмаса да, әлемнің осындай жоғары оқу орындарына шақырып алған достарың бар ма? Жалпы сыныптастарыңнан басқа? Сыныптастарыңнан басқа болатын болса, бар. Мен SIT, IELTS курстарына қатысып жүрген кезде көп достарым болған. Соларда қазіргі таңда Турция деген елдерге түсіп жатыр. Ал негізі ата-анаңыздың осы ретте ықпалы қандай? Мысалы, бізде негізі қазақ отбасыларында көбінесе кей аналар өз қыздарының бір орындалмаған арманын сол жолы бойынша қуса екен деген сияқты бір ниетте болады ғой. Сіздің негізі анаңыздың мамандығы қандай, және сол жандардың дәл қазіргі кезде 21 университеттің ішінен осы бір оқу орнын таңдасаң деген сияқты өздерінің бір ақыл кеңестерін айтып жатыр ма? Анам менің бухгалтер болып істеген, қазіргі таңда жұмыс істемейді, жұмыс жасамайды, бірақ маған әрдайым айтады, оқы,
әлемді арала деп, өйткені өзінде мүмкіндік болмағаннан кейін маған айтады солай. Яғни шетелге шығуыңызға ешқандай да қарсылығы жоқ. Ең бірінші қолдау осы ата-ана тарапынан, отбасы тарапынан болған дұрыс деп ойлаймын. Себебі бала кезіндегі жалпы бірінші сыныптан бастап алға қойған мақсатына, жалпы соның жету жолында жасап жатқан жұмыстарына, біліміне ешқандай кедергі болмай, тек қана қолдау отырса, осы шапағат сияқты біздің қазақстандық отбасылардың ішінде әлемнің 21 емес, тіпті одан да көп жоғары оқу орындарына шақырып алатыны сөзсіз. Сондықтан да ең бірінші балаға мүмкіндік жасап, балаға қолдау беру ол әрине атана отбасы тарапынан. Сондықтан әрі қарай алып кету әрине ол балалардың өзінің қолында. Сондықтан да шапағат, саған біз шын жүректен қуанышты екенімізді және біздің еліміз үшін, біздің Қазақстан үшін сенің қолыңнан әлі талай дүниелер келетініне және алған біліміңді ел үшін жұмсайтыныңа біз сенеміз. Менде шапағатқа тағы да бір сұрақ бар. Шапағат, енді ол білім алу, оқу енді ол түсінікті ғой, шет елде үлкен бір мотивация ретінде, бірақ алдағы уақытта біздің еліміз үшін бір өзіңнің қандай да бір мақсаттарың бар шығар, осы дәл бағыт бойынша, осы тарап бойынша мен үлесімді қоссам деген сияқты. Ертең 4-5 жыл өтеді кетеді, жастық шақ, жылдам студенттік шақтар деген сияқты, өзіңнің алдағы мақсатыңмен бөлісе отырсаң барша көрмей. Қай саланы дамытқың келеді дейсің ғой? Мен осы дипломатия бағытында жұмыс жасағым келеді. Қазақстанды мировой әлемдік елдерге тарту жақсы жағынан әрине. Яғни ертең оқу оқып, білім алып, мұхит асып, шетелдегі барлық тәжірибені қайтадан елге келіп, бар өзім мүмкіндігімді көрсету дейсің ғой? Дәл солай сияқты. Енді болашақта біз жалпы Қазақстан ұлттық арнасы, біз білімді жастарды, үлкен жетістікке жетіп жатқан жастардың барлығын тікелей эфир арқылы өздеріңізге таныстыруға асығамыз. Сондықтан да болашақта біз сені осы тікелей эфирде тағы да скайп арқылы шет мемлекеттен қай жерде білім алып жатырсың, сол жақтан тікелей қосылымға шығамыз деп ойлаймыз. Рахмет, шапағат.